Тенге мемлекет келбеті. Ұлттық мұражайда осындай атпен оқушыларға арналған ашық сабақ өтті. Сабақ барысында олар көрмеге қойылған ұлттық валюталармен танысты. Тек қазіргі тенгені көрген жеткіншектерге осыдан 25 жыл бұрын пайдаланған ақшаларды көру ерекше әсер қалдырды. Алғашқы тенгелер Әл-Фарабидің суреті бар, бір тенге Шохан бейнеленген, 10 тенге 100 тенгедегі Абылай хан оқушылардың қызығушылығын оятты. Көрмеге мұнан бөлек тамада елдердің ортақ пайдаланған сома, кейбір шет мемлекеттердің бүгінде айналымнан шыққан қағаз банкноттары мен металл монеталар да қойылған. Ашық сабақ кезінде оқушылар ұлттық валютаның шығу тарихымен танысып, қызықты ақпараттарға қанық болды. Мәселен, Лондонда басылып шыққан алғашқы теңгелерді елге жеткізу үшін 18 рет рейс жасалған. Мұндай мәліметтердің оқушылар үшін қызық болар анық. Балалардың қызығушылығы өте керемет, себебі мынау қарап бәрі қолмен ұстағысы келіп, көріп жаңағы қызығушылығы оятып, балалардың осындай болған екен ғой деп. Негізгі жаңағы қарап отырсаңыз, бұл теңге басына шыққан ақша бір жағынан жаңағы балаларға тәрбиелік мәні де өте жоғары болған, тарихымызды білу, жаңағы ұлыларымыз тұрған соң мынау ұлылардың атын білетін болатын.